Таңсәрнің төрінде Бекжан бауырымыз бізді күтіп қалған екен. Я өтті бір сондай бір қызығушылықпен қарап отырмын. Мына президенттерді мен де отып алсам ғой, келесі жолы өзім хабарласайын ба деп. Я ертең дүйсенбі күні Бекжан хабарлассаңшы. Сенде біздің бағдарламаны 7-ден бастап көретін күн бола ма, болмай ма, жоқ әлде жұма күні ғана келесің? Күнде қарап отырамын мен. Үзбей. Жақсы. Бірақ бағдарламаны көрмей. Саған сұрақта өте қиын сұрақтар қоямын. Себебі енді көрермен ойлап қалуы мүмкін ғой. Өздері ойнастырып отыр. Ya ya. Kıyın sorakları koyunuzlar barınca. Bırak bağalı silah bolsun da. Өтте бағалы сыйлық болады. Бекжан, сонымен қатар саған қызды да іздеп жатырмын өткендегі мәдени бойынша. Қандай параметрлер бойынша екенін тағы да еске саласың ғой, мен кастинг жариялап қойдым. Бәрекелді. Алдағы жұмалардың бірінде бәлкім біздің көрерменмен де бөлісерміз. Осы қуанышты жаңалықтардан кейін, осы қуанышты нотада өзіңнің жаңалықтарыңа көшейін. Жақсы, енді үйлену жайлы жаңалық алдағы уақытта бола жатар, Баян ханым айтпақшы. Ендігі жаңалықтардың бірі бізде енді өзекті жаңалық, әрі бір қызық жаңалық өзі. Бір әйел, әйелдің туысы, яғни үйіне барып қонаққа барады. Енді жаңағыдай қонақ жайлы халық бізді үйіне қонаққа шақырады. Барғаннан кейін жаңағы әйел туысының телефонын алып, жаңағы ішіндегі данныйларын жазып, атынан кредит өндіретін болады. Одан кейін жаңағы сізді селфиге түсіреміз деп, сурет жолдап жатырмыз, біз осындай жарысқа қатысып жатыр едік, сіз бір түріңізді осылай көрсетіп жерсеңіз деп, әдемі қылып түрін өткізгеннен кейін атынан 2,5 миллион кредит алған екен. Бұл енді туысы, бір жағынан туысы болғанда бұл абысынан. Абысына ағасының әйелі болып шығады. Және бір қызық болғанда ол 1,5 миллион теңгесін жаңағы интернеттегі бір 30 ойынына салып, одан ұтылып қалады. Кейіннен барып жаңағы әйел банктен хабарласқанда ғана бірақ біліп, өзі таң қалған, қалай бұл мүмкін емес қой, біз бір шайдың басында жүрген адамдар болғаннан кейін деп, енді қазақ аңғал келеді ғой, кейбір қазақ қонақжай келеді. Солай болған екен, дегенмен кейіннен 2 жылға өз кінәсін мойындап, ең өкініштісі сол бір 2 жылға бас бостандығынан әйел айырылған екен. Енді осындай бір алданып қалу жағы, немесе бұл қалай қарайсыздар, жалпы бұл алаяқтық дейін десек, бір өзінің туысы болып тұр, жау алыстан келмейді дейді. Енді қаншама мошенниктерді көріп жатырмыз жаңағы, бірақ енді бір-бірін жақынын алдаған адамдарды да енді естіп жағастырып жатырмыз. Өкінішті әрине, және де ең өкініштісі өзі іштен шыққан жау жаман дейді ғой. Сондықтан да іштен шығып жатқаны өте өкінішті. Қазір жалпы алаяқтардың заманы болып кеткен сияқты, дәуірі жүріп тұрған сияқты алаяқтар. Оның рас, Бақтияр, шынымен де сенімге селкеу түскені ең өкініштісі бұл жерде. Тіпті сотталып кеткеннің өзі соншалықты, енді туыстыққа келтірілген залалдан да залал одан да ауыр сияқты. Иә, расында да қонаққа барып несие арқалап кету деген, енді меніңше біздің әжелеріміз, аталарымыз мұндайды түсінде де көрмеген. Енді бұны біз құрметті көрермендер не үшін айтып жатырмыз? Бұл бағдарламаның басты бір бағыты, біріншіден сіздерге көңіл күй сыйлау, екіншіден осындай бір дүниелерге ұрынып қалмаса екен, сақтық шараларын қолданса екен, не де болса, қай жағынан болса да біздің көрермендеріміз сауатты болса, онда біздің бағдарламамыз арқылы бір өздеріне жақсы бір пайдалы дүние алып кетсе екен деген ниет қана ғой біздің. Әй, бәрекелді. Дұрыс, керемет. Ақынмын жырласа жақ талмай тұғын, қанатын кеңге жайып самғай тұғын. Бір әйелдің үйіне туысы кеп, әрекетті жасапты алдай тұғын. Селфиға түсеміз деп алдап сулап, суреттепті жарыс деп жолдай тұғын. 2,5 миллион кредит ап, іс қылыпты ақылға қонбай тұғын. Банктен хабарласып бірақ білді, алдаудың көрмеген соң ондай түрін. Одан соң сан соқтырған абысының
Сотқа берді құқықты қорғайтұғын. Екі жылға түрмеге жабылыпты, білмедау байғыс әйел сорлайтынын. Адамдар осыдан ақ түсінсе екен, алаяқтық қылғанның оңбайтынын. Ұрлап тапқан ақшада еш уақытта Құдайдың берекесі болмайтынын. Хайла лилла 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 уай. Деп қайрайық. Шында. Енді біздің көрермендер де қай уақытта болсын сақтық шарасын жасап жүрген абзал. Жаңа өздеріңіз айтпақшы, қазіргі кезде жау жоқ деме жарасында деген сол. Байқап, абайлап жүрсек біздің бауымыз бүтін болады деген ой ғой бізде енді. Ақырын жүріп анық бас деп абай атамыз да айтып кетті ғой. Тамаша, ендігі біздің жаңалығымыз, бұл жаңалық еңсені көтеретін жаңалық енді. Енді мынандай жаңалық айтайықшы. Мынандай дүние ғой. Кез келген бір қараңғылықтың артынан күн шықпай қоятын заман болмайды. Бұлттан кейін де күн бар, түннен кейін де күндіз бар демекші. Шынында да біздің республика күніміз өте өзекті бір бұл айтарлық жаңалық болып тұр. АқШ-тың төрінде, Нью-Йорктың төрінде тойланыпты. Сол жақтағы біздің отандастарымыз әнұранын шырқап, ел екенімізді, жұрт екенімізді көрсетіп, қазақтың көк туын желбіретіп тұрып, қазақтың күйін тартқан кезде қай қазақтың болсын өне бойы шымырламай қалмас еді. Осы жаңалықты естіген кезде өз басым қатты қуандым. Тіпті Нью-Йорктың әкімі болған Эрик Адамстың өзі сол жерге барып сөз сөйлеп, біздің құндылықтарымызға құрмет көрсеткен екен. Летте көрініп тұр. Расында да кереметтей шара өткен екен. Ең бастысы нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп біздің домбырамыздың Нью-Йорк төрінде күмбірлегені біз үшін әрине мақтаныш. Және де сол күмбірлегені домбыраның үні Нью-Йорктың әкіміне өте қатты ұнап қалған екен. Өйткені қай қазақтың болсын, қай бір әлемнің түкпірінде болсын, қазақтың домбырасындай бір керемет аспап жоқ шығар. Өйткені қай әнге салсаң да, қай мақамға, қай сарынға салсаң да бұл домбырамен шығарып алуға болады. Ендеше біз бұл жаңалықты да көрерменнің еңсесін тіктеу үшін қазақтың қасиетті домбырасымен, қара өлеңімен бір қуантып жіберейік. Керемет. Бекжан көмейінен жырағытты, тудырған еледік қой мың алыпты. АқШ-та республика күнін тойлап, қазақтар қолдарына ту алыпты. Эрик Адамстың өзі келіп, сөз сөйлепті жүргізгендей құдалықты. Отандастар әнұран бірге шырқап, ел мен жерді сағынып, жұбаныпты. Қазақтың ерке сылқым күйін тартты, өнері болғаннан соң туа бітті. Адамыз сонда қатты таң қалыпты, қалай сыйламаймын деп мына ұлтты. Әй, бәрекет. Ерек емес атымды ерік қылам деп айтып байбаламда шығарыпты. Адамыз қазақ күйін тыңдаған соң адам боп туғанына қуанып тау. Хайла лилла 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 уай. Деп қайрай. Көтеріп тастаған жаңалық болды, және сенің жеткізуің де жетер жеріне жетті десек болады. Және де осы жерде мен таңғалатын нәрсем бар. Жалпы америкалықтардың осындай әрекетке барғаны мені өте қатты қуантты. Яғни Американың билігі, яғни Нью-Йорктың мэрі, әкімі келіп, осындай бір көңіл көрсеткеніне мен өте қатты қуандым. Сол үшін де Америкаға, АқШ-қа көп-көп алғысымды айтқым келеді. Бұл да біздің ел екенімізді, егеменді ел екенімізді тіпті басқаларға қарағанда ұлттық құндылықтарымыз бар, басқа дүниелеріміз бар, осының бәрін мойындап, сыйлап,
елдің еңсесін көтеретіндей әрекет қылған үшін жағы сол жақтағы отандастарымызға да және әкімге де біз алғысымызды білдіреміз. Сонымен қатар жаңағы Ништің, яғни осы жақтағы Soyaktın tülüğü bolu gerek, yani erkesilkin küyün tartkan egen. Sonunda endi ar kazak dombrasımen kondu degen dünye koy endi. Sonunda da bul erekşe jañalık boldu. Jäne osunday jañalıktardıñ reti köp bolsa eken dep tileymiz. Kelesi aptada da osunday ıstık äri özekti jañalıktarmen quantamız. Jo, jo, sen ketuge asıkpa. Biz seni hazır jibermeymiz. Sebebi bizdiñ körörmenden kelgen habarlama bar eken. Kuttau habarlaması bar eken. Sonu okup jiberek. Sälemetsizler me 31-ci telearnası Taŋ Sari bağdarlaması men Ile Ауданы Nurgisa Tilendiyev aulınan habarlasıp oturmın. Atım Batima Şamahanova. Bugün 26 jıl aralasıp tuusunday bolup jürgen dostumuz Şubayev Askar Nazımbekulu 58 jaska tolıp otur. Dostuma den sağlık dileyim, otbası aman bolsun, dostluğumuz mängi bolsun degim keled. Kiyeli Nurgisa Tilendiyev aulından jetken sälem dememdi. Joldaysızlar degen oydamın, sizlerge ülken rahmet, aman jürüngizler, elim aman bolsun, jaksılıkta körseyik degen eken. Juma hal bolsun degen eken. Ädemi bir ән bolsa sizlerden depti. Al bizde Bekjanның orındağında ädemi bir arnau bolsa degen tilegimiz var. Ya ya. Tamasha. Tağı da esine sala getik, Şubayev Askar Nazımbekulu 58 jaska tolıp otur eken. Ay, men endi sözlerimdi nığaytamın, neliktin el aldında muğaytamın. Әуде. Есіңе сап жерейін деп айтады, мен қазір естен кетпес қып айтамын. Қайде. Айналдым көрерменнің сұрағынан, жүздесетін күнді де жұма қылған. Тілендей бауылынан деп қалдыма, қуанып отырған маймынауынан. Ол ауыл тектіліктің мекені ғой, нәр алған дәстүрім мен құранымнан. Сондықтан да тек жақсылық тілеймін мен, аман шықсын өмірдің сынағынан. Әй, бәрекет. Тілендейіп туылған топырақтан, тегін адам шықпайдау бұл ауылдан. Ай, керемет бір күйді біз кешпесек те, біреулердің соңынан леспесек те, жақсылап бір тілекті айтайыншы, қалсыншы жамандық пен өште өсекте. Тек жақсылық болсыншы шаңырағында, жөн болмас ел алдында өспесек те. Жүзге дейін асекең аман жүрсін, одан кейін өзі білер не істесек те. Әр сөзі елге айтар әділ болсын, көңілінде ендеше дамыл болсын. Өз досын туған күнмен құттықтаған, ағайын Батимадай бауыр болсын. Осылай бір-бірімізді қолдайықшы, қалған жай әңгімелер жауыр болсын. 58 жасында құт береке, табылып жағдайы да тәуір болсын. Тілендей ауылының тілеп жатқан тілектері ағайын қабыл болсын. Ай, қабыл болсын деп қояйық. Көп рахмет. Сурт салма ақын деген керемет, иә, мен. Тамаша. Аяқ астынан
Арнауды арнап жіберді. Расында да Бәтима апайымыз риза болып қалған шығар. Құрметті көрермен, көрдіңіздер ғой, 31-ші арнаның көрермендеріне біз әрдайым сыйлық сыйлаудан, арнаудан ешқашан жалыққан емеспіз. Біз Бекжанға алғыс айтамыз. Бекжан, сенің базарлығың болатын күн біз үшін мереке. Біз сені осы студияда асыға күтеміз. Келесі аптада маңызды, мәнді, мағыналы жаңалықтармен келеді деген сеніміз мол. Тамаша, тамаша. Студияның ажары өздері боп, Бекжанның базарлығы тарқамасын. Ай, бәрекелді. Кеп тұрайық осылай. Енді ең басты елдің еңсесін көтеру жақсы тілектермен. Жаңағы апайымыз да риза болып қалсын. Енді Қазақтың жалпы бір еліміздің қай түкпірі болсын, қай ауылы болсын, бір тұлға шықпаған жер жоқ. Сондықтан да жаңа Нұрғиса тілендейіп деп жатырмыз ғой. Ол кісінің атап айтарлық еңбектері де зор. Сол үшін тіліме тиек етіп, атынан тегін адам шықпайды деп жатқанымда сол. Әр ауылдың бір топырағында аунап өскен адамның бойында тектілік пен жаңағы еліне деген жанашырлық деген болуы, табылуы, жалпы бір заңдылық. Сол үшін осы орайда маған осы бір хабарламаны жеткізген сіздерге де рахмет. Өзім де бір көтеріліп қалдым. Өзі адам біреуді көтерген сайын өзі де биіктейді, біреу түсірген, біреуді түсіріп биіктемегенді жөн мынау заманда деп ойлаймын өзім. Дұрыс. Атың жастан, иә? Иә, керемет. Шын мәнінде сенің айдарыңды өте қатты күтеміз. Сондықтан да көп рахмет саған. Келесі аптада жағымды жаңалықтармен күтеміз. Көп рахмет. Ал бізде құрметті көрермен, қазір жарнама. Содан кейін бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен. Би-2 тобының концертіне екі билетті ойнатамыз.